Алматыда арзан бағаға жекешелендірілген компания қала меншігіне қайтарылады. Мәселе Алматы қала жарық кәсіпорны жайында. Бұл туралы қала әкімдігінің баспасөз қызметі хабарлады. Компания қаланың сыртқы жарықтандыру жүйелерін автоматтандыру және орталықтандырумен айналысады. 2021 жылдың 90 айының соңында Алматы қаласы әкімдігінің қаулысымен тендер арқылы Алматы қала жарық 4,6 миллиард теңгеге сатылады. Сөйтіп ABM Group.com серіктестігі ие болып шыға келген. Бірақ Алматы қала жарықтың болжамды құны 14,8 миллиард теңге екен. Жекешелендіру туралы бұл мәміле мемлекеттік мүлік туралы заңнама нормаларына қайшы келеді және бәсекелестікті шектейді. Осыған байланысты Алматы әкімдігі бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің Алматы қаласы бойынша департаментінің хабарламасы негізінде Алматы қала жарық компаниясын жекешелендіру туралы шешімінің күшін жоймақ.